Нұр-Султан қаласы мәслихатының депутаттары көшеде түкірген үшін жазаңды қатаңдатуды ұсынды. Енді қала көшелерінде түкіргендерді бейнебақылау камерасы арқылы анықтайтын болады. Бүгін өткен мәслихаттың отырысында қала тазалығына қатысты тұрғындардың жауапкершілігі сөз болды. Көшеде келе жатып немесе көліктен түкіре салатындарды көру күнделікті жиіркенішті көрініс. Бұл қоқысты кез келген жерге лақтыра салуды айтпағанда. Мамандар көшеге түкіру санитарлық нормаға қарсы түрлі бактериялардың таралуына әкеп соғады дейді. Елорда мәслихатының депутаттарын қала тазалығы мазалап отыр. Депутаттар көшеде түкіргені үшін жазаны қатаңдатуды ұсынды. Плевки вокруг лавочек. Жол үстінде жүргізушілер, такси жүргізушілері көліктен түкіре салатын жиі көреміз. Өте ерсі әрекет. Көшеде келе жатып түкіре салатындарға қатысты халықтан шағым көп түседі. Тіпті қоғамдық орындарда, саябақтарда, үй аулаларында түкірікті жиі көресің. Тазалықты сақтау мәдениетін енгізу керек. Бұған қатысты шара қолдануға жет шығар. Депутаттың ұсынысын шаһар басшысы Алтай Көлгінов те қолдай кетті. Әкімнің айтуынша, дамыған Сингапур елінде көшеде түкіргендерге айыппұл салады. Егер біз шетелдік тәжірибені қарайтын болсақ, мысалы Сингапурда өте үлкен әкімшілік штраф бар. Қоғамдық жерде қоқысты кезген жерге тастап немесе жаңа түкіру деп жатсы, өте ұят нәрсе болған. Сондықтан біз волонтерлармен, мынау үкіметтік емес ұйымдармен, осы қоғамдық белсенділермен осы түсіндіру жұмысын жасауымыз керек. Осылайша көшеде түкіргеніңіз үшін қалтаңыз қағылатын болды. Ал қала көшелерінде түкіргендерді бейнебақылау камерасы арқылы анықтайды. Айыппұлының көлемі 230 час 2 бойынша әкімшілік хаттамада отырылады. Полностью суммасы 30630 теңге. Бір рет түкіргенге 30000 төлей ма? Предупреждение қарастырмаған. Осындай жағдайға куә болған адамдар құқық қорғау органдарына жүгіне алады. Сөзін растау үшін фото немесе видеоны қоса ұсынуға болады. Дұрыс, конечно. Особенно келген адамдар білмейді ғой, қалай жүру керек екен. Конечно, неприятно қарауға. Я дұрыс негізі. Насылай аз ату керек та негізі адамдар. Өз не қылмайды да, қалай десем, этика деген жоқ та адамдарда. Таза ұстау керек қой, бір-біріні өзімізді не табиғатымызға қарап. Мен оны қолдаймын, дұрыс істеп жатыр. Түкірікке қатысты өзгелдердің тәжірибесіне сүйенсек, Қытайда көшеде түкіргендер ұсақ түйек қоқыс тастағандар 8 доллар айыппұл төлейді. Сингапурде түкіргендерге 1000 долларға дейін айыппұл салынады. Зе берсек, көше тазалығына нұқсан келтіргендерді дамыған елдерде тек айыппұл салып қана жазалмайды, бір айға қоғамдық жұмысқа салады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан.